Облыста эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Еске саламыз, бүгінгі күні өңір жасыл аймақта. Ал ревакцинация қалай жүріп жатыр? Жалпы омикрон штамы кімдерге жұғу қаупі жоғары? Мерекеде қандай сақтық шараларын ескеруіміз керек? Арнайы брифингтен әріптесім Диана Орынбасар жалғайды. Жамбыл облысы тұрғындарын вакцинациялаудың арқасында COVID-19 ауруы бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақтаған. Тамыз айынан бастап сырқаттанушылар көрсеткіштері төмендепті. Айталық, солайда 5289 жағдай тіркелсе, ал қараша айында 354 адам індет жұқтырған. Сондай-ақ спикер коронавирустың жаңа омикрон штамы бірқатар елдерде тіркелгенін мәлімдеді. Коронавирустық инфекцияның бұл нұсқасы 30-дан аста мутацияға ие, және дельтаға қарағанда жұқпалы көрінеді. Қазір тек қана омикрон емес, негізі эпидемиологияның заңы бойынша, қазіргі таңда, мысалы, бізде почти 100%-ға жуық енді адамдар, 18-ден аса адамдар вакцинацияны алды ғой. Енді ол вирусқа өзінің несін табу керек қой, басқа мақсаттарын табу керек қой. Сосын бізде қазір қалыватқан сол жаңағы 18 жасқа деген адамдар. Соответственно, ол любой коронавирус, любой жаңа ауру соларға жұқтырады. Өйткені мына контингентіміз біз уже екпемен құршады. Мереке күндерде жақындап келеді. Ал өңірде алдағы мереке күндеріне байланысты нақты шектеулер әзірше жоқ. Болса да, әдеттегідей адам саны қатаң түрде маска режимін ұстауымыз керек, дейді спикер. Сонымен қатар білім ошақтарында жыл сайын үрдіске айналған салтанатты кештер жайында тілге тиек етті. Қазіргі таңда общий мектеп болсын, басқа үйім болсын, общий корпоративтер, жаңағы үлкен банкеттер, жаңа жылдық шыршалар, оларға ограничение қойылған, шектеулер қойылған. Бірақ кластың ішінде өз класс өздерін жаңағы мерекелік нелерін өткізуге болады. Кластың ішінде, группаның ішінде сондай шаралар өткізуге болады. Я, естігендеріңізді бұйыл бұлтырғы кездегідей қатан шектеу шаралар жоқ. Дегенмен, естен шығармау керек нәрсе, вирусты өршітіп алмас үшін. Өзіңізді және өзген өмірін қорғау үшін бетперде тағып жүргенді естен шығармайық. Диана Орынбасар, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс.